көрсетілім демеушісі Томас компаниясы. Байбосын! Байбосын! Не болған саған? Не болды? Жаным, не істеймісін мені? Байбосын! Байбосын! Құдайлау саған не болған? Тоғжан, тұра тұршы. Сөйлесекші. Мен сенің қандай күйде жүргеніңді білем. Қайдан білесіз? Сізді де кезінде ата-аналарыңыз алдап беді? Тоғжан, ашуыңды баш. Бұл ашу емес. Соншама жылдар бойы шындықты менен жасырып келгеніңіз? Мейіме қонар емес. Мен бәріміз үшін солай болған дұрыс шығар деп ойладым. Бұл тек сіз үшін ғана ыңғайлы болды. Бізді не үшін алдап жүргеніңізді түсінбейм. Түсінгім де келмейді. Сізді кім ұрып кеткені есіңізде жоқ дейсіз бе? Айтып отырмын ғой. Біреу артымнан келіп басымнан бір ұрды, мен құлап түстім. Сосын жан жақтан тепкілей бастады. Мен есімнен танып қалды. Есімді жиып, жан жағыма қарасам, ешкім жоқ. Сонда бағалы заттарыңызды, телефон, ақшаңызды алмаған ба? Түф, жоқ. Біреу мені шатастырып алған ғой. Қараңғы болды ғой. Ондай болса, басқа сұрағым жоқ. Есіңізге бірдеңе түсіп жатса, хабарласыңыз. Ай, рахмет. Байбосын, сен оған бар шындықты неге айтпадың? Қайдағы шындық? Не болды соны айттым? Сен де бірдеңені шығарып алады екенсің. Сәлем, бостандық келмеді ма? Жоқ, мен жалғызбын. Тіпті жақсы болды. Сен мен сөйлесейін деп едім. Солай дұрыс болар деп ойлаймын. Екеуміздің апалы сіңілі екенімізді маған неге айтпадың? Мама мен папам айтпа деген соң демедім. Тоғжан, Серік Матқасымұлы менің әкем екенін өзім де көп уақытқа дейін білген жоқпын. Ол мен үшін ертегідегі мейірімді кейіпкер де болатын. Туған күніме жаңа жылда ғана келетін. Болды. Шындықты қалай білдің? Сәлем өте айтты. Бастапқыда мен де мұны қабылдай алмадым. Әсіресе сіз туралы естігенде.
сізге қатты жыным келеді. Неге? Өйткені папам бар уақытын сізбен өткізіп, маған мейрамдарда ғана келеді. Оны әділетсіздік деп санайтын ма? Мұндай жағдай басыңнан өткені өкінішті. Өткен жағдай өтті ғой. Иә, мен сізді жек көретінмін. Бірақ қасыңызда жүріп жұмыс деген соң, қандай жақсы адам екеніңізге көзім жетті. Тіпті сізде әпкем барын мақтан тұтам. Сосын Тоғжан. Қажы мен болған тупой қылықтарым үшін кешіріңізші. Менікі дұрыс болмады. Ауырады деген өтірік әңгімені не үшін шығарып жүрсің? Әзірше айта алмаймын. Бұл тек маған қатысты. Жарайды. Ну че? Бұл жер қалай саған? Ужас. Представляешь, мені ақыл есі адасқан адамдай көріп, психиатрдың приемына баруға мәжбүр дейді. Қайта Мадияр аға. Сені жеке рехабқа орналастырған рахмет. Әйтпесе суицид жасады деп психушкаға тығып тастағанда қайтер еді. Вообще-то, бәріне кінәлі сенсің. Сенің кесірінен таблеткаларды ішіп ап, бәрі білсін деп хат жазып кеттім. Қандай хат? Қоштасу хат. Екеуміз туралы бәрін баяндап жаздым. Немене? Сенің есің дұрыс па? Айғайлама маған. Мен өлетін шығармын деп ойладым. Чёрт, салта. Енді ол хат қайда? Білмеймін. Есімде жоқ. Әл тұр жүргеніңе қарағанда оны Мадияр мен Лаура көрмеген болар. Неге сен осындай болдың, а? Бір қателіктен соң екінші қателік жасайсың да жүресің. Салта! Тоғжан, сәлеметсіз ба? Таптым ау әйтеуір. Менің сізге бір шұғыл шаруам болып тұр еді. Мүмкін түстен кейін менің кабинетімде сөйлесерміз. Кешіріңіз, күте алмаймын. Белгісіз біреулер күйеуімді өлтірмекші. Маған сізден басқа көмектесер ешкім жоқ. Жарайды, айта беріңіз. Мәселе былай. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе. Анализіңіз дайын. Нашар ма? Енді өтірік алдамай ақ қояйын. Өте нашар деп көрсетіп тұр. Қанша уақытың қалды? Егер тәжірибеме жүгінетін болсам, бір-екі айда гемодиализде сізге көмектеспейтін болады. Бұл өте аз ғой. Түсінем. Бір препаратты жазып берейін. Ол сіздің бүйректеріңізді азды көпті болса да, жарамды қалыпта ұстай тұрады. Оған да шүкір. Иә. Қазір. Келдің бе, Патя? Тоғжанды көрдің бе? Көрдім. Мен сөйлесіші келемеді. Оған да оңай болып жүрген жоқ. Сен де уайымдай берме, ауырып қаласың. Тоғжан ертеңбе кешпе, бәрін түсініп кешіреді. Мен де кешірдім ғой. Қандай жағдай болмасын. Үнем сен мені қолдап жүресің. Бірақ бір шартым бар. Бұдан былай
толқым мен де, Тәмерес пен де араласпайым деп уәде бер. Бопты. Байқа, егер сөзіңде тұрмасаң, ажырасам. Келгендерің жақсы болды. Нау, Байбосын Сарсеновті ұрып-соққаны туралы анықтама. Бүгін әйелмен кездестім. Ол күйеуіне біреу қастандық жасап жүргеніне сенімді. Қорытындыларын даталарына қарағанда, оны осы айдың ішінде үш рет ұрып кеткені көрінеді. Иә, бірақ Байбосынның өзі бұл кездейсоқ жағдай деп полицияға шағымданудан бас тартып отыр. Бірдеңе жасырып жүрген сияқты. Иә, не жасырып жүргенін анықтауымыз керек. Сәлем, мам. Қалдарыңыз қалай? Не жаңалық? Ой, Самат, қалымыз сұрама. Байбосынды тағы дұрып кетті. Енді байынсада жатыр. Вот оң бағандар. Тым болмаса, осы жол ар жазма? Қайдағы? Аузын ашпай отыр. Партизан құсып. Оңыз бекер болды. Ол оң бағандар жазаламаса болмайды. Менің де айтып жүргенім сол ғой. Бірақ ол мен тыңдаушым еді. Ойбай, балама, қолыңа не болған? Самат, науым не? А? Жай, төбен жау жүргенде бөрене тайып кетіп қолым сырп түсті. Саусақтарым сынбай аман қалды. Ойбай, байқап жүрмесің бе, балама? Енді сенің байынсаға түскенің қалып еді. Қош. Ассалам алейкум аға. Денсаулығыңыз қалай? Мына жемістер сізге. Рахмет. Өзің кім боласың? Есім Бостандық. Журналистпін. Сізді бірнеше рет ұрып соғып кеткен естідім. Сол туралы нақтырақ білейін деп едім. Айтып бересіз бе? Несін айтам? Ай, ұрып соғып кетті де. Болады ғой. Иә. Бір рет болуы мүмкін. Бірақ бір айдың ішінде үш мәрте деген күмәнді көрінеді екен. Қалай ойлайсыз? Соған қарамастан өзіңіз арыз жазудан бас тартып жүр екенсіз. Сенің шаурағың қанша? Сенсация керек болды ма? Онда қызық ештеңе жоқ. Кім білсін? Аға, ерте ме кеш пе не жасырып жүргеніңізді білетін боламын. Денсаулығыңыздан да қымбат бірдеңе бар сияқты ғой. Тіпті өміріңізден де қымбат. Ей, журналист, жөніңе бар. Ана, жемістерінді алып кет. Сау болыңыз. Жемістерінді алып кет, сен. Аға, қобалжымаңыз, сізге болмайды. Нан, ала бер. Рахмет. Привет, мамусь. Ах, Саулеш. Келгенің жақсы болды ғой? Мен бір-екі минутқа ғана кірдім. Төменде подружкаларым күтіп тұр. Біз қыдырамыз. А, мам, маған ақша бере аласың ба? А, төмен тіпті. Алдымен неге мәз болып тұрғаныңды айт. Бір бала жазды ма? Мам, қайдағы бала? Скажешь тоже? Я тапқан сияқтымын. Айтасың ба, жоқ па, әлде ақшасыз қыдырасың ба? Так нечестно. Жарайды. Я параллельный класста оқитын бала. Біз жай ғана перепискамен сөйлесіп жүрміз. Енді ақша бересің ғой? Пожалуйста. Ай, Ақсауле. Ұзақ жүрме. Рахмет. Не ішіп отырсың? Дәрігерім жазып берген. Уақытына ерте өліп қалмау үшін. Түсінікті. Ал донордың органы не болды? Бірдеңе табалдың ба? Солай сияқты.
Қытайға барайын деп жатсың ба? Иә. Бұл статьяда үкімет ату жазасына кесілген қылмыскерлердің органдарын медициналық туристерге сатады деп жазыпты. Сонда бұл қанша шығып отыр? Кем дегенде 30 мың доллар. Пап, сен мамаға қашан барып едің? Ертең барып келейін ба деп отырмын. Жарайды, онда ертең бірге барайық. Түстен кейін жүрейік ма? Жарайды. Негізі, салтанат уақытылы тауып алмағанда ақыры не болар еді деп қайта-қайта ойлай берем. Бұсе, ол туралы ойламай қояйықшы. Жарайды, жаным. Салтанатты кім бірінші болып көріп қалды? Мен. Мен оны жататын бөлмесінен байқап қалдым. Құсып, ауызынан көбік ағып жатыр екен. Сасқалықта мағаның жақсы болды. Тез арада скорый шақыртып, маған да хабар беріп үлгірдің. Дәрігерлер келгенше жаныңда бір өзің болдың ба? Жалғыз болдым. Менің қолымда өліп кете ме деп қатты қорықты. Ол жайында неменеге сұрай бересің? Көрші болды. Жарай жаным, сұрамайын. Әкел саған салат салып берейін. Пайдалы ғой. Келдің ау, қолымды жұп тастарқыңа кел. Мен саған еше түрлі ас әзірлік қойдым. Өзің жей бер. Ой, не болды? Ашулысың ғой. Ештеңе. Журналистерге. Не үшін барды? Біреу саған бар деді ма? Ой, ренжімеші, мен қайдан білейін. Мен не істерімді білмей дал болдым. Сен біреуге көп ақша қарсың ба? Жаман іспен айналысып жүрсің бе? Мен қайдан білейін. Өзіңді біреулер соғып кетеді. Аузыңды ашпайсың. Өзі сені біреулер өлтіріп кете ме деп қатты қорқамын. Қош. Жарайды, сабыр. Оның бәрін істеп жүрген. Айбеке. Сенің бірінші әйеліңнің қызы ма? Әй, Айбеке, сенде ұят бар ма жоқ біз? Сен қалай тыныш ұйықтап жүрсің, а? Әди апай, мен не істедім сізге? Маған неге айқайлайсыз? Сен өтірік білмегенсімеш. Сен бәрін біліп түсініп тұрсың. Сұрқия. Болды енді, жетер. Кетіңіз. Қайда барасың? Сен егер осын доғармасаң, мен сені полицияға тапсырамын. Ұқтың ба, Айбеке? Жайыма қалдырыңызшы мені. Енді тағы келетін болсаңыз, өкінетін боласыз. Айтпат демеңіз. Ауа райы керемет болып тұр. Мені кабинеттен алып шыққаныңа рахмет. Әйтпесе жұмысқа беріліп отыра берер едім. Менің тосын сыйымды көргенде бұдан да қатты қуанасың деп үміттенемін. Қандай тосын сый? Айтпайым. Бірақ келесі демалыста ештеңе жоспарлама. Келістік. Маңызды бірдеңе ма? Томи жазып жатыр. Каналға баруым керек. Осымен серуеніміз аяқталды. Рахмет саған, қажым. Жарайды, жүр. Әди апай, не болды? Ой, мұның бәрін істеп жүрген байбосының бірінші әйелінен туған қызы Айбеке екен. Оңбаған күйеуімді ұрғызуға бұзақыларды жіберетін көрінеді. Бұны маған байбосын өзі айтты. Мүмкін сол себептен де полицияға шағымданбай жүрген болар. Онысы бекер. Мен онымен кездестім. Арсызды орнына қояйын деп едім. Пысқырған да жоқ. Қайта өзімді қорқыта бастады. Оны неге былай істеп жүрген білесіздер ме? Осыдан бірталай жыл бұрын байбосын оның шешесін тастап маған кетіп қалған үшін өшін алып жүр. Егер ол оның туған қыз болса бір сәрі ғой.
Байбосын оның шешесін баласы мен алған. Оны мен сөйлесіп көру керек екен. Әрине, мен саған оның әдірісін жасып берейін. Бері келші сөйлесейік. Бап, не істеп жүрсің? Мен телефоныма неге жауап бермейсің? Менің қолым бос болмады. Не туралы сөйлесем деп едім? Айтшы, әлгі мен пәтерге деп берген ақшаны қайда жібердім? Мен бір табысты проект таптым. Ақшаны соған салдым. Дивидендтер ертегідей болайын деп тұр. Ал менімше, ертегіні шығарып жүрген өзіңсің. Неге шыңды айтпайсың? Бұл шындық. Сенбесең өзің біл. Болды, менің кетуім керек. Томирис! Өмірімде бірінші рет маған журналистер қызығушылық танытып отыр. Менің құрметті екенін білсем бола ма? Сіз әкеңізді ұрғызу үшін бір жауыздарды айдап салады деп естідік. Оны кім айтып жүр? Кім екені маңызды емес. Ол рас па, жоқ па? Далбаса. Мен оны көрмегелі бір талай жыл болды. Кезінде анам екеуімізді тастап кеткеннен бері мен оған өкпелі. Бірақ туған әкемді ұрғызатындай мен жынды емес шығарым. Туған? Сіз оның туған қызысыз ба? Иә. Байболсын Сәрсенов менің биологиялық әкем. Құжаттарым бар, сенбесеңіз көрсетейін. Айбеке байбосынды ұрып соғып жүргендерге еш қатысым жоқ деп отыр. Сен оған сенесің бе? Білмеймін, мүмкін ол рас айтып отырған шығар. Оның үстіне Айбеке ол кісінің туған қызы болып шықты. Қалай сонда? Сіздер алдындағы оны асырап алған қызы деп едіңіздер ғой. Бізге әдия солай деген. Бірақ Айбеке байбосын туған әкесі екенін дәлелдейтін құжаттарын көрсетті. Мен дәр суретке түсіріп алдым. Қараңыздар. Осында бізге өтірік айтқан ба? Олай неге істеді екен? Мүмкін өзі білмеген болар. Былай істейік, бәрін анықтап көрейік. Сауынсыз, әте. Әкеңіз көтеріп жіберейін. Жоқ, қажет емес, балам. Өзімді келдім ғой. Не біздің подъезд? Мен сені танимын ғой. Сен тоғжан мен істейтін бостандықсың ғой. Дәл өзі. Мен сіздің күйеуіңізге келмеймін. Бір құжаттарды беруім керек. Ақыры осында екенсіз, өзіңіз бере аласыз ба? Жарайды, берейін. Рахмет, сау болыңыз. Олай болу мүмкін емес. Бұнаны қалай түсінігі болды? Саған сол қызық болып тұрма. Сонша жылдар өтірік айтып келгеніңше. Мен өтірікті жек көретінді білесің ғой сен. Не шо? Не бұл қалып? Мына бай болсын. Барып тұрған су айт екен ғой. Осыншама жылдар Айбекені асырап алған қызың деп жүрген. Әдия, мен оның бәрін әрі естіген жоқ мұғой.
Оны асыранды қызым деп айтқаным. Самат екеміз тіл табысамыз ба деп ойладым. Кейін айтуға батым бармады. Шынымен Самат үшін бе? Иә. Мұның адамгершілікке жатады екен. Бірақ та шындықты айтуың керек еді ғой. Әрине. Жарайды. Мен заттарды реттеп келейін. Алдап соқтың ба? Мен шындықты айттым. Сені туған баламдай жақсы көрдім. Жүрегім елжіреп кетті ғой, папочка. Әдия, сен не болса да шындықты айт деушің ғой. Ол не тақ? Қысқасы, Айбеке мына бұзақларды мені қорқыту үшін айдап салып отыр. Мына пәтерімізді менің атыма жаз дейді. Ол айтқаннан қайтпайды. Ол қандай адам өз? Жоқ, Байбосын. Бұны шешу керек. Полицияға хабарлау керек. Полицияң қайтесің? Дегенмен ол менің қызым ғой. Маған бір ой келді. Пәтерімізді Саматтың атына аударайық. Сонда ол іштен естей алмай. Жоқ, ол не дегенің? Мен өз баламыз сенемін ғой. Саматтың әйелі қандай болуы мүмкін қайдан білеміз? Екеумізді қуып шық деуі де мүмкін ғой. Жоқ, олай болмайды. Сен қайдан білесің? Пәтер тек қана сенің атыңда болу керек. Айбекемен бірдеңе қып шешерміз. Бізге телеканалдың журналистер көмектеседі. Оларды неге араластырасың? Ой, дауласпай қойшы. Жинал одан да. Бәрі жақсы болады. Жағдай осылай қыздар. Айбеке бірталай жылдар бойы шешесі екеуін несіне де алмады деп, енді пәтерін тартып алмақшы. Ал егер ол бермесе, тағы да бұзақыларды айдап салмақшы. Келесі жолы тағы да не боларын кім білсін? Өлтірмесе де мүгедек қылып кетулері мүмкін ғой. Айбекенің ойын білдік. Бірақ шын мәнінде де Байбосынды соның айдауымен ұрып жүр дегенге дәлел қайда? Күйеуім солай деп отырса солай болған. Енді қанша дегенімен мына жағдайдың анық қанығын анықтау үшін бізге уақыт керек. Мынадай дәлел бола ма? Оңбаған, сен мамам екеумізге қарыздарсың. Егер берер ештеңең болмаса, пәтеріңді бер. Датасына қарасақ, мұны былтыр жазыпты. Сол кезден бастап, соңынан қалар емес. Көрдіңдер ме біздің жағдайымыз, қыздар? Сендерден басқа сенетіміз жоқ. Бостандық, сен мұнда не істеп жүрсің? Қорқытып жібердіңіз ғой, мен Лаура сақинасын жоғалтып, соны іздеші деген ғой. Салтанаттың спальнинде ме? Иә, ол әлгі скорый шақырып жүргенде түсіріп алуы мүмкін деді. Өзіне кездемейді. Ол түсінесі ғой, мұнда кіре алмайым дейді. Есіне түссе өзін жайсыз сезінеді екен. Иә. Шынымен де Лаураға соңғы күндері оңай соғып жүрген жоқ. Сен оған қолыңнан келгенше көмектес. Оны қолдап жүр, жарай ма? Әрине, Мадияр аға. Ол жайында қам жемеңіз. Жарайды. Сен менің кабинетіме жүр.
екеуміз бір ақылдасатын шаруа болып тұр. Ал Сақина ше? Әй, жоқ, керек жоқ. Лаура да ондайдың талайы бар. Жүре ғой. Кім тағыды? Ай. Айбике? Сен қандай адамсың? Өтірік айтуға ұялмайсың ба? Сенен маған ештеңе керек емес. Ал сен болсаң ұялмай, мен туралы өсек айтып, пәтерімді тартып алмақшы деп сөз таратып жүрсің. Айбике, тыныш. Әдия жаңғыда жатты. Жүз талға барып сөйлесейік, бәрін түсіндірем. Мен сенімен сөйлескім келмейді. 30 жыл көрмедім, сонша жыл тағы көрмесем де бәрібір. Не ойластырып жүргенімді білмеймін, бірақ мені бұлығыңа араластырушы болма. Бай болсын, мен бәрін естіп тұрдым. Айбике, неге сен мен бұлай сөйлесет? Қайдан білейін? Журналистерін бірдене деген шығар. Жүренді, өзінше зардап шеккен адам сияқты. Әлде, ол істегендерін бәрінде мойындай салат деп ойлап беді. Айбикеге бай болсын үй керек емес екен ғой. Қазір нақты керек емес. Ал СМС ше? Ол СМС-ті Байбосынға анасы қатты ауырған кезде жазыпты. Әкесі пәтерін сатып, көмектесер деп ойлаған екен. Бірақ ол құлақ аспапты. Ақыры мамасы қайтыс болып, Айбекке әкесімен қатынасын доғарған көрінеді. Анасына қатысты барлық деректерді тексердің бе? Медкарта, қайтыс болған туралы куәлігін? Иә, бәрі сәйкес келіп тұр. Байбосынның қызы бізге шындығын айтып тұр. Солай болу керек. Онда неге ол қызына жала жауып отыр? Ол кісімен кездесіп, неге олай істеп жүргенін анықтап көрейін. Томи, тоқтар. Бері кел. Мен шындықты білуге келдім. Мәселе ақшада да емес. Сенің басың бір бәлеге ұрынғанын сезіп жүрмін. Не болды? Пап, басқа жерде сөйлесейікші, тоғжан көріп қалса жақтырмайды. Мейлі. Бар шындықты білмейінше, еш қайда кетпейін. Айтшы, не білдіріп жүрсің? Онда ақша саған не үшін керек болды? Айт деймін. Не күндемейсің сен? Мен өте сырқатпын. Күннен күнге бүйрегім жұмыс істемей барады. Ол ақша донордың бүйрегін сатып алу үшін қажет болды, бірақ мені лақтырып кетті. Енді бүйректе ақша да жоқ. Томирис, бұл орынсыз қалжың. Шынды айт. Бұл шынды. Міне, қара. Бұл соңғы рет тапсырған анализдерінің нәтижесі дәрігердің тұжырымы. Қызым, ау. Мен бұл жайында мүлдем ойламаппын ғой. Кешір мен. Енді не істейміз? Қытайға барып, бүйрек сатып алуға болады. Бірақ ол тағы да 30 мың доллар. Байбосын, бер кел. Не бұл? Неге созып жүрсің? Мен пәтерді сенің атына аударайық деп едім. Әдия көнбей отыр. Онда бірдеңе ойластыр. Бұл мәселен кешке дейін шешпесең, бәрін шешеме әкберем. Жай. Саған мен үлкендерге қол көтеруге болмайды деп үйретпеп пе еді? Сен кімсің? Неге араласасың? Мына жерден қазір көзіңді құртпасаң полиция шақырам. Байбосын, кешке дейін ғана уақытың бар, ұмытпа. Бәрі дұрыс па? Байбосын, амында не болып жатыр? Маған бәрін айтып бересіз ба? Менің айтуға ұят бір құпиям бар еді. Соны Самат біліп қойды.
айтсам екен. Қысқасы осыдан үш жыл бұрын бір сатушы әйелмен танысып, Әлияның көзіне шоп салдым. Сол үшін осы күнге дейін өкінем. Ал Самат сізді шантажеріп өтеді жүр екен ғой. Иә. Айтпасын десең, онда пәтеріңді менің атыма жаз да көзіңді жоғалт. Ал анам сенсізді жақсы өмір сұра алады дейді. Сіз бас тартқан соң қол жұмсай бастады ма? Өз емес, қол астындағы жұмысшыларын айдап салатын болды. Ал олар аулада мені кездестіріп, күтіп, ұрып салатын болды. Солай. Түсінбеймін, онда сіз Айбекені неге жазғырып жүрсіз? Егер Айбеке менен өшін алып жүр десем, онда Әдия сабырға келер деп ойладым. Бірақ керісінше болып шықты. Әдияның сіздерге баратынын ойламаппын. Бұның бәрін сол үшін істеп жүрмін ғой. Тіпті пәтерімді Саматқа бере салуға да дайынмын. Мен Әдиясыз өмір сүре алмаймын. Байбосын аға, сізге тек бір кеңесім бар. Әдия апайға шындықты айтсаңыз ғана тыныш өмір сүре аласыз. Мен оны жоғалтып аламын деп қорқам. Егер Саматтың айтқанын істесеңіз, Әдия апайдан да, пәтерден де айырыласыз. Байбосын аға, әрине, шешімді өзіңіз қабылдайсыз. Сол себепті жақсылап ойланыңыз. Самира сені шақырды деді. Иә. Жұмыс қалай болып жатыр? Соны білейін деп едім. Мүмкін менің көмегім керек шығар. Жақсы. Бәрін өзіміз реттейміз. Болды ма? Тоқтай тұр, Тоғжан. Саған Ақсәуленің келгенін көрдім. Бір жаққа асықты ғой деймін. Маған кіріп шықпады да. Мұның бәрі дұрыс емес сияқты. Нені айтып отырсың? Біз үшеуміз бір-бірімізге бөтен адамдар сияқтымыз. Әрқайсымыз өз шаруамызбен әлекпіз. Бір-бірімізбен сөйлеспейміз деп. Қанша дегенмен кезінде бір отбасы болдық қой. Мұны мен не айтпақсың, Мейіржан? Мен тауға саяхат ұйымдастырсам қайтеді. Есіңде ме, кезінде бірге барушы едік қой. Бір-екі күн отельде жатайық. Қызымызбен таза ұшты, демалып қайтамыз. Мәселен, келесі демалыста барсақ, оған қалай қарайсың? Мен келесі демалысымды жоспарлап қойғанмын. Жарайды, онда басқа жолы барайық. Бося? Мұнда не істеп жүрсің? Не ғой, жаңа кетіп бара жатып, мамаң жататын бөлмесінің терезесін ашық екен байқап қалдым сөйтіп. Иә, біреу-міреу кіріп кеткен жоқ па деп қарап жатқаным ғой. Енді неге өзің шығасың? Давай полицияны шақыртайын. Солар кіріп қарап шықсын. Ой, әуре болмай қой, өзім қарап шықтым, ешкім жоқ. Точно? Жарайды, мен кеттім. Тексердің бе дұрыс па екен? Иә. Иә, байбосын, сіз бәрін дұрыс жасадыңыз. Мен сізге риза болып тұрмын. Жақсы. Сау болыңыз. Байбосын звондады. Ол Әдиямен сөйлесіп, бар шындықты айтып салыпты. Ол қалай қабылдапты? Әзірше көргім келмейді деп, бөлмесіне кіріп алып жылап жатыр деді. Осы адамдар бір-біріне неге шындықты айтпайды екен? Өмір бақи өтірік айтып қалай өмір сүреді? Мамуль, сен неге жылап отырсың? Біреу ренжітті ме? Бай басың ба? Маңыма жолаушы болма. Сен байбосынды бопсалап жүр екенсің ғой.
маған айтып берді. Мам, сен ол сатынға не үшін сенесің? Мен сені оңбағаннан қорғайын дегенім. Егер сен мен ойлаған болсаң, Байбосынның опасыздық жасағанын біле сала, оны мойында деп көндіру керек еді ғой. Ол үшін бұл тым жеңіл жаза болар еді. Өзінің істеген қылығы үшін пәтерін бізге тастап кеткен дұрыс болар еді. Сенің осыдан басқа ойың бар ма? Байбосын саған бұрыннан ұнамаған. Сен осы жағдайды пайдаланбақ болдың. Қатыгез қып тәрбиелемеген сияқты едің ғой сені. Олай деме! Сенің күйеуің қанша тырысқанмен де менің туған әкем де бола алмайды. Мен оны жек көремін. Иә, Байбосын маған опасыздық жасады. Ал сенің одан қай жерің артық болып тұр. Кет, көзіме көрінбе, жоғал. Байбосынның үстіңнен арыз жазбағанына рахмет айт. Жоғал, кет. Сен қайдан жүрсін? Ой, мамамның өзін өлтіргісі келген попыткасынан кейін үйде жағыз қалмайтын болдым бар ғой. И вообще, сен де жындысың. Ашық тұрған терезені айтып қорқыттың. Лаура, мен жұмыс істеуім керек. Сенің көңіліңді аулап отыра алмаймын. Жан, успокойся. Сенен оны требовать етіп отырған ешкім жоқ. И вообще, мен жарты сағат отыра тұр, сосын кетем. Лаура, қайдағы жарты сағат? Лау? Ой, ой, отыра бер, отыра бер. Қазір қойады. Саған не болды? Ой, соңғы кездері ішім осылай азап ауыратын болып жүр. Сейчас, поболеть пройдет. Саған дәрігерге бару керек. Я, сосын барам. Сосын емес, ертеңнен қалмай баратын бол. Түсіндің бе? Түсіндім. Қалжында отырған жоқ. Әдия апай, біріншіден басыңыздан өткен оқиғаны көрермендерімізге айтып беруге келіскеніңіз үшін рахмет. Күйеуіңіз бен балаңыздың арасындағы құпия белгілі болғаннан кейін отбасыңызда не жаңалықтар пайда болды? Шынымды айтсам, Байбосының опасыздығын әлі ұмыта алмай жүрмін. Көз алдым елестесе, жүрегім қарсы айырылады. Бірақ ол да қаншама қиыншылық көрді ғой. Менімен бірге қалу үшін тіпті пәтерін бере салуға да дайын болды. Өтірігінің нәтижесінен қорғап қалу үшін бәріне көнді. Бұл оның мені шын жақсы көргендігінің дәлелі ретінде түсіндім. Енді күйеуіңізді кешіру, не кешірмеу тек өз еркіңізде. Сіз бұл жағдайда қандай таңдау жасасаңыз да, ол дұрыс шешім болмақ. Әдия апай, ұлыңыз Саматты не істемексіз? Саматтың істеген сұмдық болды. Мен қазір оны маңайыма да жуытқым келмейді. Уақыт емші ғой. Кейін көре жатамыз. Әдия апай, студиямызға келгеніңіз үшін рахмет айтам. Я, біз кейде қиын жағдайларға душар болып жатамыз. Ондай кездерде бәрін реттейтін уақыт қана. Сіздермен бірге болған Тоғжан Садырбай, Әйел сыры бағдарламасы. Келесі жүздескенше сау болыңыздар. Мен саған келдім. Немене келдім? Айбеке, кешірші мені. Кезінде сені тастап кеткенім үшін, және сен туралы өтірік айтқаным үшін кешірім сұраймын. Енді осы істегенім үшін өле-өлгенше жаным ауырып өтетін болады. Оған да үйренесің. Сенсіз өмір сүруді мен де үйрендім ғой. Айбеке, бәрін қайтадан қалпына
келтіруге қалай ниеттеніп жүргенімді білсең ғой. Бірақ ол деп маған байланысты емес. Енді тағы бір мүмкіндік берсең ғой, шіркін. Уақыт көрсетер. Тек қазір емес. Қалай, жақсы боп қалдың ба? Иә, әлде қайда. Сен ойлап, уайымдап жүрмін. Неге бұлай істегеніңді түсіне алар емеспін. Бірақ сезіп жүрмін. Білесің бе? Осының бәріне мен кінәлімін. Соң кездері саған көңіл бөлуді қойдым. Жұмыстан бас көтермейтін болдым. Семьяға да уақыт жетпейді. Екеуміздің қарым қатынасымыздың қандай күйге түскенін ойласам, шошимын. Бөлек жатқанымызға қанша уақыт болды? Бір жыл ма? Әлде екі жыл ма? Енді бәрі басқаша болады. Ант етейін. Мен бәрін түсіндім. Сен мен үшін өте қымбатсың. Егер сені аман алып қалмағанымызда не істер едім? Құдайым, мұндай сөздерді неге маған бұрын айтпағансың?